Қазақ елі мұсылман мемлекеттеріндегі кикілжің тек салиқалы сұхбат арқылы шешілуі тиіс деп санайды. Бейбітшілік бар жерде береке бар деп білетін елдің пәтуалы ұстанымы Ислам ынтымақтастығы ұйымының биік мінберінен айтылды. Сауд Арабиясындағы қасиетті Мекке мен Жидда қалаларында ұйымға мүше елдердің сыртқы істер министрлері мен басшыларының отырысы өтті. Үш күнге созылған мәжілісте әлем жамағатына ортақ түйткілдер ортаға салынып, тиімді шешімдер жасалды. Айлардың султаны Оразада өткен отырыстың жай жапсарын тілшіміз Қанат Әуесбай Меккеден хабарлайды. Бірден бөле жарып айта кететіні, Ислам ынтымақтастығы ұйымына мүше мемлекеттердің сыртқы істер министрлері мен басшылары қасиетті ораза айында бас қосты. Бекер емес, оразаның араздасқанды татуластыратын, қабақ шытысқанды сабырға келтіретін ымырашылдығы бар. Әлемнің 57 мұсылман мемлекеті басшыларының көздегенде осы еді. Яғни алмастай өткір өзек жарды тұрған мәселені барынша ушықтырмай, өршітпей, ақылға жеңдіріп шешуге күш салу. Алқа отан отырып, ақылға салатын түйткіл көп. Ұңғысынан түтіні сейілмеген Палестина, соғыс бұлты үйірілген Сирия, мазасы кеткен Мьянмадағы мұсылман, мәміледен махрұм Мали мен сіркесі су көтермеген Сахел елдері. Бісмілләдан басталған басқосуды әлемнің 57 мұсылман елі бас қатырған мәселе осы болды. Бісмілләхиррахманиррахим. Уссалату уссалам аля ашрафул анбияи вал мурсалин. Былтырдан бері ұйымға төрағалық еткен қазақстандық топты жаһандық жиынға Ержан Қазыханов бастап барды. Сыртқы істер министрі күн тәртібіндегі мәселеге орай еліміздің бейбіт ұстанымын білдірді. Мұсылман мемлекеттері таяу шығыс пен солтүстік Африкадағы жағдайға орай шұғыл қарекет етіп, мәселені ушықтырмаудың жолын қарастыруы қажет. Айтпағанда, аймақтық қауіпсіздікке төнген қатердің бұлты сейілмек емес. Әсіресе Сирияның сергелдеңі алаңдатады. Сирияның болашағын халықаралық қауымдастық қолдаған сириялық халықтың өзі айқындауы тиіс. Біздің елдің байламы осы болды. Біздің еліміз өзінің айқын ұстанымын атап өтті. Ол дегеніміз Сирияның бүгінгі күнге тұрақтылығын сақтау, оның тұтастығын сақтау, елдегі діни, саяси күйзеліске ұшырамай, олардың түрлі жікке, топқа бөлінбеуіне жол бермеу қажеттігін атап өттік. Сонымен қатар Сириядағы мынау күрделі саяси жағдай тек қана бейбітшілік жолмен шешілу керек деген нақты ұстанымымызды атап өттік. Қазақстанның бейбіт ұстанымын саммитке келген мемлекет басшылары да құптады. Бұл орайда Ислам қауымдастығының болашақ келбетін Нұрсұлтан Назарбаев Астанада өткен былтырғы басқосуда айқындаған еді. Елбасының пікіріне салсақ, исламды модернизациялау аймақтық тұрақтылық ретретімен жүзеге асқан саяси модернизация мен әлеуетті дамыту арқылы жүзеге асуы тиіс. Ұйымның бас хатшысы да осы ұстанымға беріктігін танытты. Әлбетте біз аймақтағы саяси және әлеуметтік экономикалық тұрақтылыққа сұхбат тетіктері мен ислам қауымдастығының рет-ретімен дамуына жағдай туғызу арқылы қол жеткізуіміз керек. Ислам ынтымақтастығының саммитінде Қазақстан көтерген бастамалар бұлғана емес. Мьянмадағы мұсылмандар ашылығы жағдайына алаңдаған біздің ел тығырықтан жол іздер бірлескен комитет құруды да құптады. Одан бөлек Ержан Қазыханов Ислам ынтымақтастығы ұйымына мүше елдердің азық-түлік қауіпсіздігі жүйесін түзуді ұсынған Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасын қолдауға шақырды. Министрлер отырысы аясында сыртқы істер министрі мұсылман елдеріндегі бірқатар әріптестермен екіжақты кездесулер өткізді. Саммиттегі түйін байламдар отырыстың қорытынды қарарында көрініс тапты. Әуесбайдың қанаты Виктор Глебов, ұлттық арна, қасиетті Меккеден.